Biz geldik. Ya ya körермен бул баягы биз деп отсың. Ассаламу алейкум ардактар айым биздин бадарламаны сагынып калган шаарсыздар. Биз я я биз деп дүрт айтып беш ме? Я я биз деп. Я. Жок биз бүгүн де шаршаган шаар деп ойлогом. Кош. Шаршамайбыз ага. Жарайт. Биз сагындырмайбыз. Эркеш сатты күн болсун аттанын ар күнү назарларыңызда ар күн сайын таң сайын көрө аласыздар. Я, там ошо ал биз аксы эле экенбиз сиздердин көңүл күйлөрүңүз көтөрүп кызыктуу эңгелер айтып таңдык акпараттарга толсып турган сюжеттерге кезек берип отурабыз. Биз сонун өзүн бүтүрүп алсак тәүбе. Я, эң кызыкты кызмет те биздики сыякты. Энди башка артисттерimiz өкпөлөп калмасын. Өзүмө өз жумушум эң керемет кызыкты болуп жумуш болуп көрүнөт. Тик мына бирөө болмаса деп койсоч маган карап. Тик мына бирөө болмаса деп койсочтуй маган карап. Энди жумушта бир кемчилик болгон. Бир кем дүйнө дейсиң го. Я, азыр бизде таң жаттуу бирге шынып алайык. Кайырлы күн, құрметті қарағандылықтар. Бүгін біз кезекті таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Яғни бүгінгі біздің жаттығуларымыз белдің және арқаның, жалпы аяқтың бұлшықеттеріне арналған. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Яғни бастайық. Біздің бірінші жаттығу, яғни қолды кеуденің алдына қоямыз. Осы жерде белді қозғалтпаймыз. Міндетті түрде, яғни тек қана корпус, яғни дене ғана қозғалады. Яғни бірінші оң жаққа қозғалыс жасаймыз. Содан кейін сол жаққа. Өте қарапайым қозғалыс, ешқандай қиындығы жоқ. Яғни бұл белдің, яғни омыртқаның жалпы қозғалысын жақсартуға, белдің және де алдыңғы іштің бұлшықеттерін шынықтыруға көмектесетін жаттығу болып табылады. Яғни осылай 20 рет жасаймыз, оң жаққа 10 рет, сол жаққа 10 рет жасаймыз. Демалысымыз бір қалыпты. Яғни дем аламыз, дем шығарамыз. Жақсы аяқтаймыз. Келесі, яғни келесі бізде біздің ішкі іш бұлшықеттеріне арналады. Яғни ол косые мышцы деп жатады. Яғни жаңғы, яғни іштің бұлшықеттеріне алынады. Яғни оны қалай жасаймыз? Екі қолды екі жаққа созамыз максималды түрде. Бірінші, осы қалыптан қолды айналдырамыз. Және де оң жаққа максималды түрде созылуға тырысамыз. Келесі жаққа созыламыз. Орнымызға қайтып келеміз. Жақсы, дәл осылай. Тағы да қайталаймыз. Жақсы. Яғни бұл жерде біз іштің бұлшықеттерін жақсылап сезуіміз керек. Яғни барлық омыртқамыз, яғни толығымен жұмыс жасайды бұл жерде. Мойын омыртқасы, кеуде, бел барлығы іске қосылады. Жақсы, аяқтаймыз. Келесі аяқтың, яғни белдің аяқтың бұлшықеттеріне көшеміз. Жаңағы позицияға қайтадан қайтып келеміз. Осы позициядан, яғни аяқты алдыға қарай көтереміз де айналдырамыз. Қайтадан орнын алып келеміз. Яғни әрбір аяққа 10-10-нан жасасақ жеткілікті. Яғни осы позицияны ұстауға тырысамыз. Терең дем аламыз. Бұл бізде, яғни жамбас бұлшықеттерін дайындауға, аяқтың бұлшықеттерін шынықтыруға көмектеседі. Яғни асықпаймыз, дем аламыз. Енді келесі сол аяққа жұмыс жасаймыз. Бұл жерде, яғни ең бастысы осы жамбас бұлшықеттерін және де осы жамбасты айналдыру өте маңызды. Жақсы. Тағы да қайталаймыз. Неғұрлым жоғары көтеріп, яғни соғұрлым жоғары айналдырамыз. Жақсы. Келесі. Бізде сіздің осы кезде бірнеше жаттығу жасағаннан кейін демалуыңыз, яғни жиілеп кетуі мүмкін. Сол себепті оны тұрақтандыру үшін мынандай жаттығу жасауға болады. Яғни жоғары қарай көтеріліміз де толығымен демалып бірнеше рет жасаймыз осылай. Максимал түрде созыламыз, аяқты көтереміз. Және де қолды босатамыз. Және тағы да бір рет көтереміз. Босатамыз. Жақсы, осымен біздің жаттығуымыз аяқталды. Шынығып жүріңіздер, денсаулықтарыңыз мықты болсын, барлығыңызға сәтті күн болсын. Сау болыңыздар. Мә, Еркеш, кейде бар ғой, түк істемей үйде жатқым келеді. Айтады ғой, әйел анам, үйде отыру керек дейді ғой.
Сөйтіп отырғым келеді үйде. Дұрыс. Еркектер жұмыс істейді, әйелдер үйде отыру керек. Иә. Соған кейде келіскен кетеді. Иә, кейде келіскен. Кейде. Білмеймін, мен енді оған қатты келісе бермеймін осы. Адам үйде отырып та жынып кете алады ғой. Мен вообще әйел адам болсын, еркек адам болсын, әйтеуір бір істейтін ісі болу керек сияқты ермеге. Мысалы енді үйде отыру керек адамдар, енді көбісі баласы көптер, жаңағы бағу керек, киіндіру керек, тамақтандыру керек, таңертең ояту керек, сабағына жіберу керек, жуындыру керек деген сияқты. Бір жұмысы көп, өзім бала бақты сандайтын бір. Сондай адамдарға үйде отыруға болатын сияқты түсінуге болады. Оларда иә, ермегі бар, істейтін ісі бар. Былайша жай. Сен не істейсің үйде отырып десеңші? Саған не жоқ? Ауылға барам, мал бағам. Қойшы болар. Егін саламын. Иә. 2 гектар жер сатып алам, 2 гектар жетеді деймін ба? Ойна айтам. Қаладан ет әкелемін ғой, қалаға. Сүт сатам, қаймақ, май. Жарайды. Қатып кетіп тұрсың сияқты. Негізі кейде қатты шаршаған кезде солай істегім келеді шынымен. Бәрін тастап, үйде. Адамға ең ауыр жаза дейді да, жұмыссыз қалдыру деп Қонаев атамыз айтқан. Елдер Абайдың Шәкәрдің сөзін айтып жатыр, сен Қонаевтікін әдемі келтірдің. Өмірдің екі тірегі дейді, үйренуден жалықпау, үйретуден аянбау дейді. Түбі өте қайтып кетті да. Тоқтамайды дейді ба кәдімгі. Қайда барып тығылдым деймін ба. Менде де қызықты ақпарат бар, негізі осы Қонаев атамыз туралы. Иә, Қонаев өте қарапайым, жұмысқа жаяу баратын, күзетшісіз жүретін ел басшысы болған екен. Мына қазіргі қай елдің ұмытып қалдым жарайды, мен саған түсін айтамын. Журналистермен кездесуге шектеу қоймаған, мысалы Қонаевтан сұхбат ала алмай кеткен тілшілердің қатарында BBC, Washington Post сынды ақпарат құралдарының өкілдері бар екен. Иә, шектеу қойған. А. Шектеу қойған ба? Мен де қоса кетейін, енді ол кісінің мысалы бойы 198 см болған. Ой, өзім келем негізі, былай 40 ел басқарып көрсем былай. Былай. Ол кісіде 47 қала салмасам, бір 4 қала салып беретін шығар мен Қазақстан. Қайда басын Теміртаудан бастайсың ба? Қойдым жарайды. Мазақ қылып отырады екен. Ойнап айтамын. Сен өз, сен қазіргі бойың, мен былай қарағанға ғана іштеді. Бірақ сен бойың қарағанда тақиям құлайтындай болу керек қой. Абыройың да сейш. Иә, абыройың. Абыройың да бойың да өсе берсін. Жарайды, құрметті көрермен, бізде осы Қонаев жайлы қызықты сюжетіміз бар, бірге тамашалайық. Қонаев Дінмұхаммед Ахметұлы аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, үш мәрте социалистік еңбек ері, техника ғылымдарының докторы, Қазақ КСР ғылым академиясының академигі. Алматы қаласында дүниеге келген Қонаев ширек ғасырға жуық Қазақстанның бірінші басшысы қызметін атқарды. Ол жауапты басшылық қызметте жүріп, республикадағы тау-кен ісін дамытуға қомақты үлес қосты. Дінмұхаммед Қонаев өз заманының ұлы саясаткері бола білді. Ол билік басында болған уақыт қаншалықты күрделі, қарама-қайшылықты болғанымен елдің экономикасын, әлеуметтік саласын, ғылымын, ұлттық мәдениетін дамыту ісіне айтулы еңбек сіңірді. Түрлі деңгейдегі партия және кеңес қызметін атқара жүріп, орталықтың өктем саясатының ағымен кете бермей, ел мүддесін болашақ қамында бір сәт естен шығарған жоқ. 1960 жылдар басында Хрущевтің озбырлығымен Өзбекстанға беріліп кеткен қазақ жерінің біраз бөлігін қайта қайтарып алуы соның айқын бір дәлелі. Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев республика партия ұйымын басқарған ширек ғасырға жуық уақыт ішінде өзінің үлкен мәдениеттілігімен, иман жүзді ізеттілігімен танылып, халық дәстүрін жақсы білетін, тағылымды терең, ой өресі биік жан екенін көрсетті. Кейін мемлекет ісінен қол үзген кезде де ол білімдар, білікті жан ретінде елде жүріп жатқан реформа бағыттарын, қоғамды демократияландыру қажет екенін терең сезініп қолдай білді. Өзі өмір сүрген күрделі уақыттың адал перзенті бола білген абзал азамат 1993 жылы тамыздың 22-сінде 82 жасқа қараған шағында қайтыс болды. Иманы жолдас болсын. Еркеш, білесің бе? Көп күлетін адамдар ұзақ өмір сүреді. Әлі кетпеймін дейсің ғой. Бірден өзіме дейді ме? Ол жағын уайымдама. Жүзге келгенше қаның түсемін ғой сен. Ой. Онда мен кеттім. Кетіп қалсаң енді оның рас енді. Енді адамды жасартатын да, қартайтатын да көңіл ғой енді. Жиі күліп жүретін адамдар ғой бір 30-50 көрдім. Солар 10 жыл бұрын қандай болса, дәл қазір сондай бір өзгеріс байқамайсың. Мұңайып жүретіндердікі енді белгілі. Бірден көрініп қалады ғой негізі. Өте дұрыс. Енді осы тұста адамды қартайтатын 4 әдеп бар екен, иә? Біріншісі Біріншісі енжар өмір салты. Екіншісі смартфонды шектен тыс қолдану. Үшіншісі алкоголь. Төртіншісі уайым қайғы.
Al керек болса. Енді лайнап тұрсаң, барлығы бір сенің айтып тұрған тізімдердің көңіл күйді түсіріп тастайтын нәрсе ғой енді. Онда күліп отырайық ә кішкене. Ыржалаң. Е, мен де 100 жасағым келеді. Орынды күліп болсын. Ақсәуле, енді кезекті осы келесі сюжетке берсек. Құрмет көрмей кешіріңіз. Жоқ, енді күліп отырайық та енді жасырмай. Әріптесін сәл пәлдеп па? Ой, айта бер. Құрмет көрмен, олай болса, тұйық және ашық адамдардың өмір ұзақтығы жайлы бізде психолог маман айтқан болатын, бірге көрейік. Сюжет көрейік. Жалпы тұйық адам мен мына жаңағы көңілі, көңілді жүрген адам ұзақ ғұмыр сүреді, немесе жаңағы шынымен тіл табыса біледі, оның әрине өзінің плюсы бар, жағымды жағы да бар. Бірақ тұйықтардың барлығы мына жаңағы өмірден қалып қояды деген ондай ұғым, қате ұғым. Тұйық адамдар бар, олар кәдімгідей үндемей отырып, өзіне қажет нәрсесін алып отырады. Ол үндемей отырып, адамнан жаңағы жақсы жағымды, жағымды жағымсыз жағын көріп, өзіне қажетін алып отырады. Сондықтан әрине көңілді адамның, ол енді жаңағы тұйық адам күлмейді, тұйық адам сөйлемейді деген сөз емес, ол сабырда отырады ол адам көбірек. Сондықтан ал сабырда отырған адамға Алла үйіп төгіп береді өзінің несібесін, ырзығын деген сияқты. А көңілді, мына жаңағы эмоциядағы, мына алтылықтар дейміз, тоғыздықтар, олар эмоцияда туған адамдар. Олар жаңағы көңілді жүріп, шарт-шұрт, ол жерде де минусқа кетіп қалуға болады. Жаңағы абайсызда сөйлеп қалу, немесе тағы да бір нәрсе, сондай бір көңілді жүрген эмоцияда сондай бір эмоцияға беріліп кететін болса, әрине жағымсыз нәрселерде орын алады. Сондықтан бұл жерде енді әрине сіз тұйық болыңыз, сіз көңілді болыңыз, ол адамның жаратылысына байланысты ғой. Адамның болмысына байланысты. Құдайым қандай жаратты, бізді қалай жаратты. Тура солай біз әр адамды қабылдауымыз керек. Сол көңілді жүріп, шаруасын бітіріп жүрген адамға қарағанда тұйық адам, ол әлде қайда сабырлы, әлде қайда ақылды болуы мүмкін. Сондықтан адамдарды қандай бар, солай қабылдаймыз. Амир, Жасмина, Алан, София, Милана, Лия, Майя, София. Не айтып отырсың? Шығыс елдеріне барып келдің ба? Не істедің? Қай жақтың аттары, қай жақтың есімдері, Құдай ау, құлағыма бір түрлі шығып отыр. Сіңбей жатыр. Шығыс демес, батыс демес. Өзіміздің қазіргі балалардың аттары. Қой. Нұрсұлтан, Нұрбек, Бекзат, Марат, қанаттар қайда? Жоқ, олар қазір 30-40-та еркеш, есін жейдің ба? Сондай ма? Иә, шынымен де. Мүлдем қоймайды сонда. Ондай аттар мүлдем қойылмайды. Себебі қазір ата-аналар балаларын дүние есігін ашқан сәбилеріне, дейікші былайша айтқанда, ерекше есім берген жақсы көреді. Ерекше қойғысы келеді. Ана бір топ балалардың ішінен ол ғана София болып тұру керек. София емес. Сәлима емес, Бәтима емес, София болып тұр. София, иә. Бірақ бұл да дұрыс шығар. Олардың да есімдерінің мағынасы бір, астары бар шығар. Бірақ бұрынғылардікін, мысалы, естісең, бірден біліп қоясың. Қандай уақытта туғанын, қандай мағына беретін. Енді 40 бай болса, 40-та келгенде туған деген сияқты. Бөрі бай болса, жаңағы бөріге қатысты, қасқырға қатысты мүмкін. Сондай мінезді болсын деп айтады. Иә, қайсарлығы болсын деген сияқты. Бірақ ақ сәуле болса, ақ сәулесін шашын деп қоя салады мысалы. Еркеғали мысалы, ерке болып жүрсін деп қойған. Еркелеп жүрміз. Біздің эфирдің еркесі осы. Мен емес осыны еркелетеді деймін ба? Қозғалмайды. Жоқ, енді шынымен де ол есімдер қандай да бір мағынан білдіретін шығар. Ерекше болса, ерекше ғұмыр сүретін шығар. Білмейміз ғой енді. Енді бірақ менің ойымша ат қойғанда абай болған дұрыс сияқты. Бала қандай ат қойсаң, сол мағынамен қойсаң, соған байланысты тағдыр да бір байланысты болып, сонымен дамып, сонымен өрбейтін сияқты. Енді мысалы осы өмірде аталатын атыңмен азан шақырып қойған атыңмен. Ана өмірге де барғанда да сол атпен атайды екен сені. Тамаша. Қатты кетпедім ба? Иә. Ана өмірге өтіп кеттік қой біз. Жарайды, олай болса құрметті көрермендер, сен
Şimdi de tonguyukka ket barışsın, betinen örbik. Osu takırıptın basını aşıp aldık. Şimdi tolgarak bilu üşin tilşimizge kezek berek. Бала адамның бауыр еті. Қай атана да өз шаңырағында шыр етіп сәби дүниеге келгенде оған ең жақсы есімді қоюға тырысады. Негізінен жаңа туған сәбиге есім таңдауға қазақтан дана, қазақтан шебер халық жоқ. Алайда әрбір атана баласына ат қоярды. Өзіне жүктелер жауапкершілікті жете сезініп, оған сақтықпен қарағаны, оны ойланып, оны толғанып барып қана жүрегі қалаған есімге сәбиіне қоюға абзал. Өйткені есімдердің адам өміріне, адам атына, планеталардың ықпалы өте айрықша. Біздің дана халқымызда балаға қандай ат қойылса, оның болашақ тағдыры соған байланысты болады деген наным-сенім бар. Адам есімі келешек тағдырына қаншалықты ықпал етеді? Аттас адамдардың көбісінің мінез қылығы неліктен бір-біріне ұқсас? Бұл 20-шы ғасырдың басынан бері ғалымдардың зерттеу жүргізіп келе жатқан жұмыстарының бірі. Соның нәтижесінде кейін адам сезімдерін зерттейтін антропономика ғылымы пайда болды. Осы адам есімдерін зерттеуші ғалымдардың дәлелдеуінше, есім бала өміріне айтарлықтай әсер етеді. Сәбилерді неғұрлым көркем есімдермен атаған сайын, баланың тұла бойы соған сәйкес көркемделе түседі. Десе де қазіргі таңда ертерек қойылып жүрген Алпысбай, Құтыбай, Қатимолла секілді есімдер жоқ. Олардың орнына қазір Әлтайыр, Амир, Мирас секілді есімдер аталып жүр. Осы тұста біздің қала тұрғындарының есімі қандай мағынаны білдіреді екен деп бірге білгенді жөн көрдік. Еркелеп жүрсін деген мағынаны білдіреді деп ойлаймын. Менің есімімді папам қойған. Үйдің кенже қызы болғандықтан сол еркелеп жүрсін деген мағынада. Сырым, есіміңіз қандай мағынаны білдіреді? Білмедім. Негізі Сырымды атына арнап қойған атымды. Сол батыр болсын деп әжем ырымдап қойған. Қажы келді. Қажы келді. Есіміңіз қандай мағынаны білдіреді? Есімім так. Атам қойған ғой баяғыда 2004 жылы атам қажыдан келген, сол кейін кезде ниет ретінде қойылған ғой. Сол мағынада. Есімім Нұрлыбек болады, Мартбекұлы. Есімім әкемнің ағасы қойған болатын есімімді. Нұрлы болсын еліміз, берік болсын деген немен мақсатпен қойған деп айтады әйтеуір ағамыз. Мирас. Есіміңіз қандай мағынаны білдіреді? Мұрагерлік пе, сондай мағына ғой. Ақсөле, билеуді тоқтата тұрайық деп па? Енді сен мектепте жүргенде қандай пәнді ұнататынсың? Орыс тілі әдебиеті, ағылшын тілі, тарих және журналистика негіздерін жақсы көреді. Соның екеуі шет тіліне байланысты екен, иә? Иә, иә. Нәтижесі бар. Бар шығар, білмеймін әйтеуір. Нансыз қалмадық әйтеуір. Менікі тарих, әдебиет деген сол уақытта болды. Сол пәндердің мұғалімдері мені қатты оқитын бала деп ойлайды ау. Қателеспесем, сенің әкеңде тарих сабағынан мұғалім болған, иә? Тарихшы, иә. Сол кісіні білмеймін, құлағыма сіңіріп тастадым, әйтеуір сол пәнді жақсы көретін. Енді ол мұғалімді қайдан білсін, мен басқа пәндердің бәрі жалғыз дәптердің ішінде жүрген. Барлығы броудинг дәптерді сарып қойды. Мына жаққа мынау, мына жаққа мынау. Енді қазіргі балалар қандай пәнді жақсы көреді екен деп ойлаймын. Енді мысалы менің інілерімнің көбісі математика пәніне жақын. Есеп қисапты шашады былайша айтқанда бар ғой. Бірдеңе есептеу керек болса соларға жібере салған, әйтеуір шимай шатпақ қып бірдеңесін жібереді. Сосын соңында біткен тең жаңағы бір сан тұрады ғой, соны ғана қарай саласың ғой. Қызық емес мүлдем есеп маған. Оларға қызық емес. Иә, қазіргі енді осы айта кету керек, шынымен де осы пәнге байланысты балаларға көбінекей көптеген мына психолог мамандар дабыл қағады деп айтуға болады былайша айтқанда. Қазіргі ата аналар балалары ақылды болсын, өрескең болсын деген мақсатта жастайынан үш тілділікке үйретеді, математика, арифметикаға береді екен. Бірақ бұл негізі қазақы классикалық тәрбиеге сай келмейтін не екен. Қай бала қай пәнді ұнатса да, ұнатпаса да, әйтеуір қазақ тілі пәні бірінші орында тұру керек. Әдебиеті де, тарихы да, тілі де. Олай болса осы тұста біздің мектеп оқушылары қандай сабақты ұнатады екен, қандай сабақты былай жанына жақын тартады екен, иә, былай оқиды екен. Маған бүкіл сабақ ұнайды. Өйткені бүкіл сабақты оқысаң, білім аласың. Маған барлық сабақ ұнайды. Маған еңбек ұнайды. Маған бейнелеу сабағы ұнайды. Өйткені ол жерде біз сурет саламыз. Маған сурет салу ұнайды. Маған бәр сабақ ұнайды. Өйткені олардың әркім өзілері қызық
қызығы болады. Әдебиет, цифрлық, дене шынықтыру сабақтары ұнайды. Тағы бейнелеу ұнайды, дене шынықтыру ұнайды. Сол үйткені олар қызықты. О жерде дәптерге жазбаймыз. Маған цифрлық сауаттылық, қазақ тілі, математика және бейнелеу ұнайды. Маған ұнамайды. Жоқ ондай сабақ. Енді Еркеш, жұлдыз жорамал туралы не айтасың? Енді жұлдыз жорамал әйтеуір жұлдызға қарап жол бол жолға сенеміз, жұлдыздың өзіне сенеміз әйтеуір жақыннан зерттеп көрмесек те, бірақ тура сол жұлдызға байланысты күнді бол жол дегенге мен қатты бір сене бермеймін. Мүмкін менің оған әлі өремдетпеген шығар, түсінбеймін. Мүмкін, жарайды. Десе де бір ғылым ғой зерттелген. Рас. Десе де біздің көрермендеріміздің арасында сол жұлдыз жорамалды үзбей көретін жандар бар екен. Олай болса, құрметті көрермен, сіздердің назарларыңызға жұлдыз жорамал. Тоқта, бүгін қызбалыққа салынбауға кеңес береміз. Ешқашан тез шешім қабылдамаңыз. Әр қадамыңызды ойланып басып, өз күшіңізді босқа жойып алудан сақтаныңыз. Торпақ, бүгін таң атысымен бір мезгіл өзіңізді жайсыз сезініп, сізге бұл өмірдің бәрі сұр түсті болып көрінуі мүмкін. Бірден салыңызды суға кетірмей-ақ қойыңыз. Бәрі сіз қалағандай болмаса да күніңіз керемет өтеді. Бүгінгі күн өзіңізге деген сеніміңіз одан әрі күшейе түспек. Егіздер, бүгін көп ақша шашудан сақтаныңыз. Бос нәрсеге ақша жұмсамайтын әдетіңізден арылыңыз. Әр танысыңызбен сөйлескенде әдепті болыңыз. Мүмкін солардың арасында болашағыңыз жүрген болар. Шаян, бүгін сізде танымалдыққа ие болатын керемет мүмкіндік бар. Тек жақсы түс беретін киім кисеңіз болғаны. Бүгін сауда жасасаңыз керемет олжаға ие болып қалуыңыз ғажап емес. Бүгінгі күн сізден нақты шешімдер қабылдайтын күн. Бүгінгі кеш өзіңізге керемет есте қаларлықтай сый сақтап отыр. Арыстан, бүгін сүйіктіңізбен араларыңызда бір реніш болуы мүмкін, бірақ азғантай реніш сіздердің араларыңызға зат түсірмеуден сақтану керек. Уақыт өтер өтпестен тез достасып кетесіз. Бикеш, бүгін сіз сезімге берілген әдемі махаббатқа толы жүрегіңізбен өте керемет көрінесіз. Бүгін көңіл күйіңіз керемет болып, айналадағы адамдарыңызға көмегіңізді аямайсыз. Тараза, жеке өміріңіздің қиындықтарына бөтен адамдарды араластырмай өзіңіз шешіңіз. Сүйіктіңізбен арақатынасыңызға жақын туыстарыңызды араластырмаңыз. Бүгін өзіңіз сағынған достарыңызбен кездесіп қалуыңыз мүмкін. Саршаян, бүгін сіздің көркем мінезіңіз бен әдемілігіңіз айналадағы адамдарға магнитті әсер етеді. Бүгін сізде романтикалық танысулар болуы мүмкін. Мерген, бүгінгі таң көп қуаныш сыйлауы мүмкін, бірақ күннің екінші жартысы тосын сыйға толы болады. Бүгін сәл де болса миыңызға демалыс беріп, керек емес проблемаларды алып тастаңыз. Осылай кеңес береміз. Өйткені миға салмақ салу денсаулығыңызға кері әсер етуі мүмкін. Тауешка, бүгін сіздің әр нәрсеге қызығушылығыңыз артады. Көп сұрақтарға жауап алып, көп нәрселерді сатып алғыңыз келеді. Бірақ бір әрекетіңіз көпшілікке ұнамауы мүмкін. Сол себепті өз әрекеттеріңізге сақ болыңыз. Әр тығырықтан өзіңізге тән күлкімен жеңіл шығуға тырысыңыз. Өмір тым қысқа, түнеліп, уайымдап жүруге уақыт жоқ. Суғиғыш, бүгін сүйіктіңізге сезіміңізді білдіруге керемет күн. Күндегіден көріп, бүгін өзіңізге екесе көп көңіл бөліңіз. Бүгін біреуге сыйлық алуды жоспарласаңыз, тек өзім деген адамдарыңызға ғана алыңыз. Балықтар, жеке өміріңізде тұрақтылық орнайды. Жаңа адаммен танысып, туысқандарыңызбен қарым-қатынасыңыз жақсарады. Бүгін күш-қуатыңыз тасып, тау мен тасты қопаруға дайын боласыз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Сау болыңыздар. Ал бүгінгі күндеріңізге сәтті күн болсын бағдарламасы тек қана сәттілік тілейді. Сіздерге амандық, саулық, бастарыңыз аман, бауырларыңыз бүтін болсын.